Аса рахымды, мейірімді Алланың атымен бастаймын. Аллаға мадақ, оның елшісі Мұхаммедке Алланың салауатымен сәлем болсын. Ассаламу алейкум ва рахматуллахи ва баракату. Имам Тирмизидің Шамаил кітабын жалғастырамыз. Біз Алланың жәрдемімен пайғамбарлық мөрге қатысты бірнеше хадистерді оқып жатырмыз. Жалпы пайғамбардың мөрі, пайғамбарлық мөр. Өткен жолы бұл мәселені біз қозғадық. Жалпы Вахби мен Мүнәббәһ айтады, әрбір пайғамбардың өзінің пайғамбарлық мөрі оң қолында болған. Жалпы пайғамбарлық мөр Алла Тағала олардың оның белгісін оң қолында көрсетіп қойса, біздің Мұхаммед алейхиссаламның Алланың салауаты мен сәлемі болсын, пайғамбарлық мөрі екі жауырының ортасында болған. Екі жауырының ортасында болған, сол жаққа кішкене жақынырақ болған. Және де ол мөр Пайғамбарға қай уақытта берілді деген мәселеде ғалымдар әртүрлі пікір айтқан, бірақ ең дұрысырағы пайғамбарымыздың шаққос садыр көкірегі жарылу туралы тарихта осында оқиға бар. Біз оған иман келтіруіміз керек. Біз ол жерде ақылды істетіп қалай екен деп біз оған көп білімімізде миымызда жете бермейді. Пайғамбарымыздың шаққос содырына көкірегі жарылған сахабалар айтады, көкірегінде кәдімгі жарылғанның ізін, яғни пышақтың ізін көретін едік дейді. Мысалы, операция жасалған денесіне жүрек кескен адамдар байқалады ғой. Дәл сол сияқты сахабалар айтады, пайғамбарымыздың көкірегінің жарылғанын біз сол терісінен көретін едік, білетін едік дейді. Енді сол пайғамбарлық мөрге қатысты хадистер жалғастырамыз. Бүгін 19-шы хадис. Бурайдадан келеді екен. عن بريدة قال جاء سلمان الفارسي إلى رسول الله صلى الله عليه وسلم حين قدم المدينة بمائدة عليها رطب فوضعها بين يدي رسول الله صلى الله عليه وسلم فقال سلمان الفارسي dedi Peygamberimiz Medine'ye gelgen kезде Peygamberimiz Medine'ye gelgen kезде Selman el-Farisi Peygamberimizin alına baradı. Және қолына bir ıdısta kurma salıp алып дастарханмен барады. Сонда пайғамбарымыздың алдына келіп сол дастарханды төсейді. Дастарханның үстіне құрманы қояды. Сонда пайғамбарымыз айтады, Алланың салауаты мен сәлемі фақала. Я Сәлмән, мә хаза? Е Сәлмән, бұл не деген кезде? Сәлмән айтады. Фақал, садақатун алейка ва аля асхабик. Бұл сізге және сіздің достарыңызға арналған құрма садақа дейді. Сонда пайғамбарымыз айтады, фақал, ирфаха فإن لا نأكل الصدقة دي. Сонда айтады, ал дейді. Мынан ал, біз садақа жемейміз дейді. فرفعها Сәлмән сол алып келген дастарханын ыдысын алып кетеді. Хадистің басы осылай. Бізге жалғастырамыз. Сәлмән фариси жалпы пайғамбарымыздың жалпы ерекше сипаттары бүкіл кітаптарда келген. Сол уақыт, сол заман бүкіл дүние пайғамбарды күтіп тұрған уақыт. Сәлмән фариси алдыңғы кітаптардан хабардар, ең соңғы пайғамбардың белгісі бар. Белгісі бар. Сол белгісінің бірі пайғамбардың садақа жемеуі. Көрдіңіз бе? Не үшін ол Сәлмән фариси ыдысқа құрманы салып келді де, пайғамбарымызға жеңіз деген жоқ. Бұл садақа деді. Яғни бұл шын пайғамбар ма, өтірік пайғамбар ма? Егер шын пайғамбар болса, пайғамбарлар садақа жемеу керек. Сонда бұл садақа деген кезде Сәлмән фарисиге пайғамбарымыз не деді? Алып кет деді. Біз пайғамбарлар садақа жемейміз деді. Міне пайғамбарлықтың белгісі осы жерде Сәлмән фарисиге деді, өзіне түртіп алды. Соңғы пайғамбар, ақырдың пайғамбар, шын пайғамбар садақа жемейді. Енді хадисті қарап отсақ, мына жерде мынандай мәселе қозғады. Сахабаларға отырды ғой. Сізге және сахабаларға, сахабаларыңызға деді ғой. Сонда біз жемейміз алып кет деген кезде Сәлмән фариси алып кетті. Сахабалар ше? Сахабалар. Сахабалар да садақа жемейді ма? Осындай мәселе. Жоқ, сахабалар садақа жейді. Садақа жеуге болады жалпы. Садақаны жемеу бұл пайғамбарлардың ерекшелігі. Имам Ахмадтың Мүснәдінде келеді. Сол Сәлмән фариси сол құрман алып келген кезде пайғамбарымыз сахабалардың алдына қойыңдар деп айтқан дейді. Яғни пайғамбар айтады, сахабаларға беріңдер, сахабалар жейсін деген дейді. Демек садақаны пайғамбардан басқалар жеуге болады.
Fece el gada. Fece el gada bimithlihi. Yirtiğine del solay Selman el-Farisi kayttan geldi. Kolunda dastarkanı var, adısı var. Fevada'ahu beyne yedi Resulü Sesem. Fekale ma hada ya Selman. Sonra kişi del kişi kalacaksa bit del solay Peygamber'in Allah dastarkanda töz etti. Üstüne kurmanı koydu. Peygamber'im sıradı. Ey Selman, buna ne dedi? Sonra Selman et. Fekale hediyetun lek. Ve Allah'ın bu sizge sıylık dedi. Bu sizge sıylık. Fekale Resulü Sesem liya sahibi ubusutu. Sonra Peygamber'in sahabalarına aittı. Kollarını salınlar dedi. Mesela tamak kengize al koldan al baslayık dedi o. Sonra peygamber Allah'ın salatı ve selam olsun sahabaların dedi al koldarını salınlar dedi. Bu yerden biz neni göremiz? Selman el-Farisi peygamberin şın peygamber mi ötürk peygamber mi soğan naklap köz jetkizu. Öykeni Selman'a jetken habarda peygamber sadaka jemeydi, sadakanı kabul almaydı. Al bırak sıylıkta hediyeni kabul alat. Gördünüz mü? Peygamberlik bilgisi buldu o şerde. Peygamberin bilgisi naktlanıp jatır. Şimdi sadaka men hediyenin sıylıktan ikiyonun bir ayırmaşlığına bırak ya. Sadakan adam ne için jasaydı? Janı aşıp jasaydı. Mesela birgü sadaka beres. Ne için? Janınız aşıp beted. Bir meyiriniz oyanıp beted. Sadaka beres. Al hediyenin sıylık ne için beresiz? Anan жақсы көріп құрметтегеніңіз үшін бересіз. Дұрыс қой? Мысалы, біреуге жаныңыз ашып сіз сыйлық бермейсіз ғой. Сіздің сыйлықтан беруден мақсатыңыз жақсы нәрсе бересіз. Мысалы, жақсы иіс бересіз оған. Неге? Сіздей азамат жақсы иіс сеуіп жүру керек. Мынаны менен қабыл алыңыз деп сыйлық бересіз. Сонда пайғамбарлар сыйлықты қабыл алады, сыйлықты жейді, садақаны жемейді. Hadis çalıştıramız. Thümme nazara ilel khatami ala zahri Resulü sallallahu aleyhi ve sellem. Fe amene bih. Mene. Selman el-Farisi osudan kiyin. Yani sadakanı kabul almaydı. Sıylıkta kabul aladı. Üçüncü, paygambarlık mühür var o paygambarın artında. Paygambarlık mühürünü kürdü. Kiyin iman keltirdi. Gördünüz mü? Selman el-Farisi iman keltiruvi. Sadakanı jemeytindigine köz jetkizdi, sıylıkta alatındığına köz jetkizdi jäne arkasındagı jawurundagı paygambarlık möhürünü kördi iman keltirdi. Ve kana lil yahudi. Selman sol waqtagı yahudilerdin kulu et. Kulduk zaman kul waqta. Kuldu satıp alat. Yahudidin kulu et. Feştarahu Resulü Sesem bi kaza ve kaza dirhemen ala en yagrisa lehum nakhlan. Sonra peygamberimiz sol Yahudimin kelisip Selman nesedi satıp aldı deydi. Jäne nege kelisti? Selman olarga kurma ağaşın otırgızıp beru kerek. Sol bau bakşanı egip beredi, sol bau bakşağa karap egin jaksap şağırıp beredi, soğan kelisti. Fayamal Selman fihi hatta yut'ima. Jemis bergenge deyin so jaŋa ekken qurma. Soğan deyin solardıkı bolup solay neğildi qol alsıp kelisken paygambarımız ben. Sodan keyin tolqqandı ol azat adam bolu kerek. Fa ghorasa Rasulullah sallam an-nakhla illa nakhlatan wahidatan. Ghorasa Umar. Paygambarımız ne istedi o şerde? Selmanğa kömektesken. Qurma ağaçların qurma dänekterin oturgızıp Peygamberimiz ne kıldı? Selman'a kömektesed. Bükül sol kurma ağaçını oturgızat da tek kana bir kana ağaçta Hazreti Umar oturgızadı o. Bükül sol Yahudilerimin kelisken kurma bağındağı bükül ağaçtı Selman el-Farisi'men Peygamberimiz oturgızadı. Tek kana bir kana kurma ağaçın Hazreti Umar oturgızadı. Fahamaletin nakhlu min amiha velem tahmil nakhla. Sonda bükül yekken Kurma ağaçları jemis beredi, tek kana bir ağaç kana jemis bermeydi. Sol ekken ağaçtan. Faqala Rasulullah sallallahu aleyhi ve sellem, "Ma şanu hadihi nakhla?" Sonda paygambarımız suraydı go, "Bükül ağaçlardın bäri jemis berip tur, tek kana bir kana kurma ağaçı jemis bermegen, buğa ne boldu?" degen kezde
Бул неге чыкпай калды деген кезде Хазрет Умар айтады, "Факал Умар, я Расулуллах, ана гарастуха." Ва Алланын элчиси, "Мына агачты мен егип эдим" дейт. "Мен егип эдим, чыкпай калды го" дейт. "Фаназаха Расулуллах саллам фагарасаха фахамилат мин амиха." Пайгамбарыбыз ана өспөй калган, өлүп калган дейбиз го биздин тилмен айтканда. Өлүп калган курма агачын сууруп алды да баскасын ийикти. Дәл сол жылы басқа құрмалар сияқты жеміс берді дейді. Субханалла. Бұл хадистен біз неге куә болдық? Сәлмән әл-Фарисидің пайғамбарымыздың артындағы пайғамбарлық мөріне көз жеткізіп көріп, иман келтіруіне бұл жердегі мәселе. 20-шы хадис. Ән әби надрата қала, сәлту әбі Саидин әл-Худри, әні қатамы Расулы сәлем, яғни қатамы нубуа. Әбу надра айтады, мен Әбу Саидтан сұрадым дейді. Нені сұрадым? Пайғамбарымыздың мөрі жайлы сұрадым дейді. Пайғамбарлық мөрі тағы айтам, екі жауырынның ортасындағы белгі. Фақалы кәне фи зағрихи бәді әтін шизетін. Сонда Әбу Саид айтқан, ана сұрақ қойды ғой, пайғамбардың пайғамбарлық мөрі қалай еді деген кезде, Әбу Саид әл-Худри жауап берген екен, ол пайғамбардың арқасындағы бөртіп тұрған ет деген екен. Бұл пайғамбарлық несі? Мөрі пайғамбарлық белгісі. 21-ші хадис. Ән Абдиллах ибн Сарджис قال اتيت رسول الله صلى الله عليه وسلم وهو في ناس من اصحابه فدرت هكذا من خلفه فعرف الذي اريد. Абдуллах ибн Сарджис айтады. Мен пайғамбарға келдім дейді. Сөйтсем пайғамбар сахабалардың арасында, яғни пайғамбардың Мәдинадағы мешіті болуы мүмкін, сол мешітте сахабаларына уағыз айтып тұр еді. Фадурту хакада мин халфихи. Пайғамбардың артынан айналдым дейді. Пайғамбар тұр мысалы уағыз айтып, мен пайғамбардың артынан айналдым дейді. Сонда пайғамбар не істеді? Фа'арафа аллази уриду. Сонда пайғамбар, мен нені көргім келіп тұр, не үшін оның артына барғанымды пайғамбар біліп қойды дейді. فألقى الرداء عن ظهره فرأيت موضع الخاتم دي. Сонда менің не үшін оның артына барғанымды сезіп қойды, біліп қойды да пайғамбар не істейді дейді? Мына киімін шешіп түсірді дейді. Иығына киім түсіреді ғой. Қарасам пайғамбарлық мөрдің орнын көрдім дейді. على كتفيه مثل الجمع حولها خيلان كأنها ثآليل. Пайғамбардың артында көрдім, мына қазақша айтқанда жұдырық сияқты дейді. Бірақ басқа хадистерде қадірмен жамағат, жалпы пайғамбарлық мөрдің көлемі туралы біз алдыңғы сабақтарды өттік. Кекілік немесе кептер дейміз ғой, кептердің жұмыртқасы сияқты дейді. Пайғамбарлық мөрдің көлемі мына кекіліктің, кекілікті көп адам түсінуі мүмкін, орысшасы қалай болады? Куропатка болады, иә? Соның кептер сияқты ғой, соның көлеміндей, тұқымының көлеміндей дейді. Мына жерде енді айтады, мына жұдырық сияқты дейді. Жұдырық сияқты, хаулаха хиляну каанха саалил, сүйіл сияқты дейді. Мына жан жағында қалдары бар, сүйіл сияқты бөртіп шығып тұрғанын көрдім дейді. Фаражату хатта стақбалтуху, алдынан айналдым да дейді. Былай артын дедім ғой, алдына айналып бардым дейді. Факулту ғафараллаху лака я расулаллах, уа Алланың елшісі, Алла сіздің бүкіл күнәларыңызды кешірсін деп айттым дейді. Факала уалак, сенің де күнәларыңды кешірсін деп айтты пайғамбарымыз әлгі сахабаға. Факала алқаум, кейін бұл енді адамдардыңға барады ғой, өзінің достарының арасына барып осы жағдайды айтады ғой. Сонда әлгі адамдар сұрайды ғой Астағфару ләкә Расулуллах саллаллаһу алейһи уәссәлем, саған Алланың елшісі дұға етті ма дейді ғой, кешірім сұрады ма дейді ғой Алладан. Сонда фақала наам уәләкум, әлгі сахаба айтады. Сахабаның аты кім бізде? Абдуллах ибн Сарджис. Адамдар сұрап отыр, сен үшін Алланың елшісі кешірім сұрады ма Алладан деп еді, мен айттым дейді. Мен үшін де және сіздер үшін де Алладан кешірім сұрады дейді пайғамбарымыз. Сөйтті де мына аятты оқыды. Вастағфир ли занбика валил муъминина валь муъминат. Өзің үшін
İmanda yer adamlar, yani imanda ayıl adamlar için Allah'dan keşirim sıra deyip paygambarımıza Allah buyruk bergen eken. Sonda bu jerdegi bizge hadistin biz için delili, jalpı paygambarımızın artındağı paygambarlık mörünü körüü, yani paygambar jalpı özünün ümmet için, imanlar için yer ayıl demi bärine duğa jasağan. Sol duğanın içine inşallah biz de kirip turmuz. Allah barşamızın duğamızı kabul olsun. Subhanakallahumma bihamdik. Eşhedü en la ilahe illa ente estağfiruke ve etûbü ileyk. Ve ahiru da'vana enel hamdülillahi rabbil alemin. Allah'a emanet.